Алло, сәтте, Ақтөбе өңірінде жағдай қалай болып жатыр? Осыны білмекке, облыстық төтенше жағдайлар департаменті басқармасының бас маманы Алишер Сарбаев пен байланыс орнатып тікелей эфирде сұхбаттаспақшы, сұхбаттасатын боламыз. Алишер Мырза, амансыздар ма, естіліп тұр ма? Саламатсыз ба, сізді жақсы естіп тұрмын. Облыс бойынша су тасқын жағдайы тұрақтанды. Өзендерде су деңгейі төменде түсуде. Жалпы су тасқыны кезеңі басталғаннан бері 10 мыңнан астам адам, оның ішінде 4 мыңнан астам бала эвакуацияланды. Барлық адамдары уақытша орналастыру пункттеріне орналастырылды. Қазіргі уақытта уақытша орналастыру пункттерінде 1,5-ға жуық адам бар. Қалған адамдардың бәрі үйлеріне қайтуда. Облыс бойынша Ақтөбе қаласы, Мұғалжар, Ырғыз, Ойыл, Әйтеке би, Қобда аудандарында жергілікті ауқымдағы табиғи сипаттағы төтенше жағдайлар жарияланды. Төтенше жағдайлардың салдарын жою бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Облыс бойынша, қала бойынша су басқан жерлерде қазір бізде су сору жұмыстары, суды бұру жұмыстары, бөгеттерді көтеру, қаптарды төсеу, инертті материалды жеткізу жұмыстары атқарылып жатыр. Зардап шеккен тұрғындарға гуманитарлық көмек еліміздің түкпірінен жеткізіліп жатыр. Мемлекет тарапынан, жергілікті атқарушы органдар тарапынан дәл солай көмек көрсетіліп жатыр. Облыстық әкімшілікте комиссия құрылды. Сол комиссия қазір барлық су басқан жерлерді, зардап шеккен тұрғындарды аралау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Барлық аралау жұмыстары аяқталғаннан кейін залал шығыны және материалдық шығын анықталатын болады. Жақсы, Алишер Мырза. Ақтөбенің іргесіндегі сол жергілікті тұрғындар 41-ші разъезд деп атайтын аймақтағы судың деңгейі қалай, жалпы су қоймаларында қауіп сейілді ме? Қарғалы су қоймасындағы судың деңгейі қалай болып жатыр? Кемеріне келіп тұр еді ғой. Негізі су қоймасындағы қауіп сейілді. Қазір Қарғалы мен Елек өзендері бойынша су деңгейі түсуде. Ақтөбе мен су қоймасына келіп жатқан ағын су азайды. Қауіп сейілді бұл бағыттар бойынша. Тағы су келуі мүмкін бе? Жоқ, келіп жатқан судың деңгейі түсуде. Облыс бойынша қардың қоры, қар толықтай еріп кетті. Қар жоқ облыс бойынша. Судың основной массасы бәрі өтті. Жақсы, Әлшер Мырза, жалпы осы қарғын суы басталғалы әр облыста, әсіресе батыс аймақта 19 ұңғыма ластанды деген ақпарат айтқан еді гидролог мамандар. Жалпы ауыз суды тазалау жұмыстары сіздердің тараптарыңыздан, жалпы жергілікті мамандармен бірлесіп қалай жүзеге асып жатыр? Енді қалай дегенмен де тіршілік нәрі ластанды ғой енді. Жалпы бұл жұмысты жергілікті атқарушы органдар атқарып жатыр. Біздің тарапымыздан қазіргі уақытта төтенше жағдайдың салдарын жою жұмыстары атқарылып жатыр. Олар жаңағы әлі де су деңгейі түсіп жатқан учаскелерде кезекшілік атқарылып жатыр. Жол қатынасы үзілген ауылдарда уақытша өткелдер ұйымдастырылды. Дәл сол жерде кезекшіліктер атқарылып жатыр. Жаңағы сіз қойған сұрағыңыз бойынша ол жергілікті атқарушы органдар айналысып жатыр бұл жұмыспен. Жаңа эвакуациялық орталықтарда 1500-дей адам отыр дедіңіз. Жағдай қалай, барлығы жеткілікті ма? Қазір білеміз, еліміз бойынша волонтерлер көмекке келіп жатыр. Енді мүмкін тағы да бір қандай да бір заттар жетіспей жатқан болар. Уақытша орналастыру пункттерінде барлық қажетті заттармен қамтылған. Азық түлік, дәрі дәрмек. Жалпы уақытша орналастыру пункттерінде жағдай қалыпты, жақсы. Әлшер Мырза, бір соңғы сұрағым бар. Ақтөбе облысының әкімі Асхат Шахаров Мырза осы 4-5 күннің айналасында су қоймаларындағы, яғни Ақтөбенің іргесіндегі емес, Хромтау бағытындағы бір су қоймасын ашқан еді. Жарып бұзылып кетті ғой. Енді қайтадан су қоймасын ашып жабу ойда жоқ па, жоспарда? Су қоймасы бойынша қазір қайтадан ашып жабу деген жоспарда жоқ. Ол Хромтау ауданы бойынша айтатын болсақ, су қоймасы бойынша ол су қойманы қалпына келтіру жұмыстары ол су тасқын кезеңі аяқталғаннан кейін жүргізілетін болады.
Жақсы. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Бізмен тікелей байланыста болған Ақтөбе облысындағы облыстық төтенше жағдайлар департаменті басқармасының бас маманы Әлшер Сарбаев болды. Хабарымызды қарай жалғастырсақ.